Қарым ардақты ағайын, эфирде мақсатына жеткендер хабары. Сіздермен бірге Мақсат Ержанұлы. Ал бүгінгі біздің құтты қонағымыз Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, ел еркесі атанған әнші продюсер Ералхан Әбішев. Ералхан аға, шырайлы Шымкенттен әсем қала Алматыға қош келдіңіз. Қош көрдік. Саламатсыздар ма, қымбатты телекөрермендер. Біздің жанкүйерлеріміз Алматы қош келдік. Сағынып қалған екенбіз. Қала жайнап тұр. Бүгін кеше күнімен көрдік. Бүгін таңертеңнен бастап қаланы аралап көріп жүрмін. Әдейі ертерек келдім Семкаға дегенде. Жақсы өте әдемі. Таңғы нәсіп таңертең деп таңертең ақ бізге хабарластыңыз. Қашан бастаймыз деп. Жақсы аға, ерте оянады екенсіз. Ералхан аға, осы көрікті Алматы қаласының тұрғындарымен қоса көп деген сіздің өнеріңізге табынушы, бас иуші, өзіңізді ерекше бағалайтын көрермендер де сағынып қалған сияқты. Енді күні кеше ғана бір емес, екі концертке қатысып шықтыңыз ғой деймін. Қандай ән кешіне барып қайттыңыз? Шәмш әндер деген кеш болды. Оның ұйымдастырушысы жаңағы композитор Шәмш танушы, жаңа Қалдыбек Құрманәлі. Концерт өте жақсы өтті. Тек қана концертке ән айтып кетіп қалуымыз бір өз алдына бір мереке де. Зал толап отыр, халық бар, екі концертте де халық жаңа толық зал болды, жақсы қарсы алды. О жағында бір өмір сахнада, бір өмір сахна сыртында, бір өмір дегенде өзіміздің әріптестеріміз бір-бірімізді көптен көрмеген. Біраз қауышып қалған шығарсыз. Кездесіп мәз болып қалдық. Көрермен көп жиналды ма? Иә, зал лық толап, билеттер 10 күн қалғанда сатылып кеткен, толық түгелдей. Сөйтіп өзіміздің жаңағы анау жеңгеңменен таныс туыстарымызға билет сұрап едік, жоқ, сатып алатын билет жоқ. Ол бір жағынан жақсы ғой, халық Шәмшінің әндерін жақсы көреді, соған сүйіп тыңдайды. Қанша уақыт болса да ол ескірмейді ол әндер. Енді әншілер жаңа аранжировкамен, жаңа өңдеулерменен айтады. Сол әндер сол болғанменен жас әншілер бүгін мен айтсам болғанда ертең басқа әнші айтады мысалға. Қызық, енді бұл өз алдына келе жатқан бір дәстүр. Иә, Қалдыбек Құрманәлі ағамыз, қазақ вальсінің королі, ұлы композитор Шәмші атамыздың кешін бірнеше жыл өткізіп келе жатыр ғой. Иә. Бұл кешке сіз қонақ болып келдіңіз ба сонда? Жоқ, ән орындадыңыз ба? Ән орындадым. Ақпан текті орындадым. Ералхан аға, Абай атамыздың әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан деген керемет өлеңі бір сізге арналғандай болып тұр дәл қазір. Осы сахнаға шыққанда өнеріңізбен арқаланып тұрып, ән салып, көрермен тамсанып жатады. Енді сенде бір кірпіш дүниенің кетігін тапта бар қалан десе, өзіңіз бір осы оңтүстіктен Шымкент маңайынан кірпіш табуды ашып алып, соның директоры деп елден естігеміз. Енді өз аузыңыздан естісек. Ол Шымкентке бару негізі бір орыстар айтады ғой. Ничего не бывает временно, как постоянно, дейді. Бар көрейінші дейсің де, сосын кейін екі жылдан асып кетті сияқты жүргеніме. Ол енді мен інім бар, Нұралы деген Әбішев, сол кәсіпкер, сол шақырған енді. Туған ініңіз ғой? Туған інім. Маған көмектесіңіз, өнерде жүрдіңіз ғой, анау деген сияқты. Соны бардым, ол кірпіш завод бұрыннан бар, просто маған соны жүргізіңіз деді. Екінші кірпіш завод салынған екен, ананы ел. Сосын ол жерде мен бір жылдай істедім де, сосын үлкен өз сол корпорацияға вице-президент болып ауыстым, бастықтың орынбасары. Ол жерде жалғыз кірпіш заводымыз, бірнеше мекеме бар, кәсіпорын бар. Ол жаңағы кірпіш заводы, сосын кейін сүт заводы, роботталған сиыр фермасы. Бәрін жаңағы роботтар шөп береді, жинайды деген сияқты. Жаңағы заводта, сүт заводта сондай роботизированы. Биыл не аштық жаңағы? Тігін фабрикасын аштық. Сүт заводтарының оборудованиесін, соны шығаратын заводты аштық. Құрылыс саласы бар. Енді бір 5-6 бағытта жұмыс істейтін компания ғой. Ералхан аға, пандемия кезінде көпшілік өнер адамдарының көбісі құрылысқа кіріп кеткендері де болды. Осы бір сәтте сізді бір қиналыстан кетті ма деген ой болып еді, олай болмаған екен ғой. Жоқ, біз ол ковидтен кейін ғой. Біздің әншілерде де мысалға әрқайсының кәсібі бар, басқасы бар, ол айтыла бермейді ғой. Сол сияқты тірлік бұл, енді мен оны бір жарнамалайын деген ойым болған жоқ, бірақ әншілігімізді тастай алмаймыз, өйткені ол Алламен берген нәрсе, сол өзімізден кететін сияқты. Енді әрине көп уақыттың жаңағы
кәсіп алып қояды. Ну, сонда да өнер деген Алланың берген нәрсені ол. Мен шын айтқанда осы бүкіл өнер жолында талай басқа көрейін, кетейін деген ой болды, бірақ тастай алмайды екенсің. Қазір осы Шымкентте жүрмін де, енді айына болмаса да, ай кейде болады, айына бір-екі рет келіп кетемін Алматыға. Астана концерттерге барып жатсам, сондықтан Құдайға шүкір жаман емес. Енді өзіңіз студенттер сарайында, қазгуде, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенттер сарайының директоры болдыңыз. Жүсіпбек Елебеков атындағы республикалық эстрада цирк колледжінің директор орынбасары болдыңыз. Енді осы үлкен мегаполиста ірі-ірі қызметтер істедіңіз ғой. Енді кәсіпке бет тұрдыңыз. Кәсіпке көбірек уақыт кетіп қалады деп тұрсыз ғой. Шығармашылықпен айналысуға сәл бір уақыт таппай қалмайсыз ба? Сол жұмысың көп болса, көп нәрсе үлгересің де. Кейде бір отпуск болады, басқа болады. Құр жатқан кезде үлгере алмайсың бір-екі жұмысыңа. Айтайын дегенім, сол қазір жұмыс көп болған сайын көп нәрсеге үлгеріп жатырмын. Мен ол уақытым болмай қалған жоқ. Енді азырақ ұйықтайсың, көбірек жұмыс істейсің. Мысалға бұрын әншілер кешке тойға ма, жаңа концерттен барса ертеңіне түске дейін ұйықтайды ғой. Мен өмірі өйтіп түске дейін ұйықтамаппын. Жаңа өзің айтқандай ерте тұрамын, сағат 7-де. Сол жаңағы режимге үйреніп қалғанбыз ғой тәртіпке. Сондықтан аса қиыншылық жоқ. Қазір енді Шымкентте де ұсыныстар болып жатыр. Ол жерде баяғы өнер институты бар ғой, жаңағы мәдениет институты. Ол жаңағы үлкен технологический институттың бәрін қосып жіберген 2-3 университет болып отыр. Оңтүстік Қазақстан университеті. Солар шақырып жатыр, мысалы, ол жерде жаңа факультет болып қалған. Біраз өнер ұжымдары шақырады. Енді қолымыз тигенде барамын. Ойбай, қолыңыз тигенде келіп тұрыңыз, 1-2 сағат алып мана мына дейді. Өйткені олар біледі ғой менің жақта сабақ бергенімді. Сондай ұсыныстар болып жатады, бірақ үлгергенімізше. Ералхан аға, енді тағы кәсіпке бір айналып келейікші. Табыс қалай болып жатыр? Бақыттың кілті баспана дейді ғой. Сіздер шығарып жатқан кірпіштер бірнеше үйдің қабырғасында қаланып жатқан шығар. Тұтынушыларыңыз қалай жобасы? Жаңағы ауыл шаруашылығына да байланысты, жаңағы ет сүт өнімдерін де айтып қалдыңыз. Жаман емес. Бүкіл облыс көлемінде таратылып жатыр жаңағы кірпіштер, басқа сүт өнімдеріміз мысалға басқа қалаларға да барып жатыр. Бөрте Милка деген завод, ол уже біздің жаңағы бірінші президентіміз де жаңағы жолдауында айтқан ол туралы. Таза табиғи өнім, қоспа ештеңесі жоқ. Сондықтан өтіп жатыр. Бірақ әлде жаңағы бизнесмендер не ғой, тиын санайды ғой қатты. Завод 50 тонналық жаңағы күші барды, біз 10-15 ғана шығарып жатырмыз. Сол жаңағы анау таратылу сатылуына байланысты ғой. Өз алдына жаңағы Бөрте Трейд деген компания аштық, сол сатумен айналысады. Олар да жаңағы жан жағымыздағы Жамбыл облысы, Қызылорда облысы, Шымкентке кете алады. Уақытында бір Алматыға да келіп еді. Сосын кейін тоқтап қалды, енді келешекте қайтадан жандандырамыз деген ойдамыз. Жаман емес. Кәсіптеріңіз тас өрге домалай берсін, табыс тілейміз. Енді Алматыға жиі келіп тұратын шығарсыз, өйткені 10 шақты жыл бұрын жобасы Ералхан Әбішев келін түсірді деп бүкіл бұқаралық ақпарат құралдары жарыса жазды ғой. Жандосыңыз үйленіп, немерелі болдыңыз ба? Балалардың жағдайы қалай? Немере биыл болды. Биыл болды. Иә, бір әлі 2 ай болған жоқ, 40-нан шықты. Енді халықтан сүйіншілейтін бір хабар, жаңалық менің өмірімдегі, айтамыз ғой. Сені 40 жыл күттім деп, немерелі болдым, еще ол болды. Оның атын Раян хан деп қойдық. Раян деген жұмақтың есігінің аты екен. Мен сосын кейін ханды қосып қойдым мен. Фамилиясы тегін Ералхан Раян хан Жандосұлы болды ғой. Қуанышымыз енді мәз болып жатырмыз қазір. Енді бүкіл Қазақстан болмаса да бүкіл туған туыс таныстарымыздың бәрі шынымен, шын ниетімен енді мен қанша күттім ғой, мысалға осы биыл үйленгеніме 40 жыл болады екен. Келіншегім айтады, шомылдырғанда да айтады, біз сені 40 жыл күттік, қайда жүрсің дейді ғой. Күлімдеп көзі қараған, қуаныш нұры тараған, нағыз бақыт иесі немересі бар адам дейді ғой. Немереңіздің бауы берік болсын. Үлкен азамат болуына тілектеспіз. Әйгілі аңызға айналған Досмұқасан ансамблінде өнер көрсетіпсіз. Бұл қай жылдар болған еді аға? Бұл 84-ші жыл. Мен музыкалық училищенің 4-ші курсындамын. Енді уже ары қарай направление дейді ол кезде. Кетуіміз керек қой. Сонда барып Бақытжан Жұмаділов кетті, содың орнына мен бардым. Ол кезде Мұрат ағам айтады ғой, сен келген жақсы болды, киім тіктіріп әуре болмайтын болдық дейді. Ол кісінің арасын берімде келді.
сөйтіп сосын кейін мен жаңағы гост тапсыратын болдым да, ол кісілер Грузияға фестивальға кетті. Ол кезде менің орныма Асан Мақашев барды. Сөйтіп менің жаңа досым Асандағы жұмысым тоқтады. Мұрат Құсайынов пен Нұрлан Байгөзов екеуі мені қабылдады. И бір аптадай дайындық болды, репетиция болды, сосын Атырау облысына қарай кетті. Ол кезде Гурьев. Гурьев кезінде бардық қой біз. Қызық, тағы бір қызық жайт. Мен бұдан кейін бір жылдан кейін неде Гүлдерде жүрдім да. Досым Қасанмен де Гүлдермен де бірінші сапарым Гурьев облысы ғой, Атырау облысы. Кейін айтам, мен жерде болғанмын деймін. Алтындан ансамблінде де өнер көрсеттіңіз ғой. Алтындан жайлы айтып өтіңізші кеңірек. Алтындан ол Досым Қасаннан алдын. Студент кезімізде Бауыржан Бабанов деген консерваторияны бітірген жігіт ағамыз жаңа несі болды, жетекшісі болды. Сол енді студент кезде реализация өзіңнің жаңа өнеріңді дамытатын жер іздейсің ғой. Сол жаққа шақырды жігіттер и бардық. Ол қызық енді Айжан ол жерде бір үлкен бір шеберханада, мастерская. Айжан Тәженова онда болды мысалға. Сағынай Абдуллин баяғы Досым Қасаннан Арайда барабан ойнаған. Кейін ән айтып жүрді жетігенде. Солар болды. Талғат Сарыбаев болды мысалға. Еркен Сілетдинов, Бақытжан Жанқараев деген болды біздің жігіттің. Вообще, ол бір келіп өтіп жаңағы ауыл шаруашылық институты болғанмен қаланың ортасында болған екен, өнерді бірдей алып жүрді. Енді қазіргі дейін бар болуы мүмкін, бірақ білмедім мен ол жақпен жаңа араласым жоқ. Көп болды ғой, енді біз үзіліп кетті. Солай алтындан біз қалада, сосын кейін бүкіл Қазақстанда онымен де жүрдік біраз. Сол кезде бастадық қой, енді біздің сол деңгейіміз үйреніп жатқан әлі толық жаңағы оқу бітпеген кездер ғой. Сөйтіп бастадық. Бірақ сол алтындан сол кезде аты дүркіреп шығып жүретін. Бізге дейін болды. Ондай коллективтерде ойнау ол бір мәртебе болды. Ол адамның өсуіне ықпал ететін мысалы. Әрине аға, иә. Ол өте бір бақ қой сізге берілген сол сәтте. Енді сіздің ең алғаш жаңағы студенттік шақта сізге дәріс берген, талантыңызды тани білген, жолыңызды ашқан десек те болады, өзіңіз мақтан тұтатын қандай ұстаздарыңызды айта аласыз? Нұрлан Байгөзов, Әнуар Бекжанов, Серік Нұртазин. Әнуар Бекжанов ағамыз өкінішке орай қайтыс болып кетті, ол Аққу мен қайдасыңдың авторы. Маған бір 4 ән жазды, ол кісімен бірге жұмыс істедім. Кейін ол кісінің мен бастығы болып кеттім. Басым бұты неге екенін білмеймін. Барлық жерге барсам, мені шақырған адамдар өзіне бастық қып қояды. Нұрлан Байгөзов мына РЦК-ға шақырды, мысалға эстрада цирк колледжіне. Ол жерде де мысалға Нұрлан ағам маған бір 10-15 әндер жазды, оның бәрі теледидардан шықты. Ол кісі қайтыс болып кетті ғой, енді бір 2 жыл болып қалды. Серік Нұртазин деген ағамыз, ол әлі де бар, араласамыз. Туысқан болып кеткенбіз, енді осы өнер жолында таныстық қой. Отыра сазы оркестріміз ансамбль кезінде соны құраған дирижеріміз. 100 сом болғанша 100 досың болсын дейтін еді. Қазір керісінше айтады, 100 достан не пайда? Ішінде бір жанашыр, жан досың сырласатын бір адам болмаса деп. Сіздің өмірдегі жан досыңыздың есімін бір атап өтсеңіз. Өнерде жүрген мысалға қайтыс болып кетті, Орылхан деген аранжировщик досымыз болды. Сол мысалға Асқар Наймантаев деген досым. Мен кеше келдім, бүгін емес ертең қайтам. Сол Асқардың несі жылдығасы. Өте жақсы жігіт еді. Екеуміздің армандарымыз көп еді. Айтады, сен дейді, ана біз ретро жұлдыздар шақырады деген жоба бір 5 жылдай жүргіздік хабар арнасынан. Содан кейін Қазақстанда болды 3-ші жылы, 4-ші жылы неде болды? Алматы телеарнасында болды. Сонда айтатын ғой, сен қазақ эстрадасының тірідей, ай, орысша айтқанда ходячий энциклопедиясың дейді, дейді. Өйткені действительно мен оны сақтаймын деп неғын жоқ, мүмкін қатты қызыққан шығармын. Сол кездегі біздің жаңа шақырған әншілеріміздің мен ең алғашқы қандай киіммен шықты, қандай әнмен шықты соны бәрін білемін да. Мысалға жалаң аяқ қызды айтқан Болат Абдихметов Москвадан келген қонағымыз деп тамашаға шықты. Бірінші үстінде сары көйлек шейде, қоңыр мен сары аралас клетка тор шалбары болды. Вот шашы былай, оның шашы әлі сондай. Сөйтіп шықты да, и мысалға Досым Қасан, Арқас жаңағы, тағы не, Алтын дән, Қан Тәңірі деген сияқты
қара көз, сол ұмытылып кеткен, тоқтап қалған ұжымдарды қайтадан шақырдық қой. Сол сияқты достарым көп. Құдайға шүкір. Сол сіздер концерт жүргізген кезде тілдің майын тамызып, мірдің оғындай және бір әзілге жарасқан әдемі сөздерді Асқарға мәтін жазып отырған шығар. Сценарий. Өлімен сол жазатын, Асқар жазатын. Енді біреулер айтады ғой, ән екеуміз жазып, жоқ. Мен де бір-екі нелер қоссам, ұсыныстар айтсам айтқан шығармын, бірақ бүкіл жаңағы сценарийді Асқар жазды. Оның жазушылығы бар еді, акторлығы бар еді, режиссерлығы бар, жүргізетіні бар. Екеуміз жеңіл жүргізетінбіз, ешқандай. Даже қағазға қарамай, мысалға. Өйткені оның бәрі өзімізде туған дүниелер ғой. Импровизация. Импровизация. Өте қызық еді, мен айтайын деген жоспарларымыз көп еді. Мысалға мен кітап жазсам дейтін едім. Мен айтып отырамын, сен жазасың деген ғой. Сол қазақ эстрадасын туралы бір энциклопедия сияқты бірдеңе шығарсақ па деген ойымыз бар еді. Сонда армандар көп, бірақ енді өкінішке орай Алланың дегені болады, адамның дегені емес. Әлі де менің арманым бар, мысалға Қазақстанда жеке жара эстрадалық академия болса деймін. Цирк академиясы болса деймін, мысалға. Мен өз алдына, біз мемлекетпіз ғой, 20 миллион халқымыз бар. Бір оқу орны деген не ол? Оқу орны ол жерде мысалға поток пенен басқалар сияқты бір 30-40 адам оқудың қажеті жоқ, өйткені біздің мамандық деген индивидуалды, мысалға, жеке ғана өтетін нәрсе ғой. Сондықтан кішкентай ғана ұжым, жаңағы үш сатылы, түрік степеншілер дейді, мектеп, колледж и жаңағы несі, жоғарғы оқу орны, вуз, академия бола ма, университет бола ма, аты маңызды емес. Сосын, мысалға, бүкіл Қазақстанда, бүкіл Орталық Азияда жалғыз ғана джаз мектебі бар, ол Алматыда. Тагир Зарипов деген музыкант басқарады. Музыка мектебінен методикасын ауыстырған, полностью джазовы. Бірақ жаңағы статусы музыка мектебі болып қалған. Мен оған алғашқы немеремді бергем, қызымның қызын. 5 жасында. Енді ойнап отырып, енді джазды кімнің ойына келеді? Қазақ қатысы, бөлі ол бір таңсық нәрсе. Ойнап отырып, блюз айтатты. Та-ра-тип-та-пей-дат. Дегіз, мысалға, эстрада попта бірінші доляға келетін болса, ал джазда екінші доля. Раз, два, три, четыре, мысалға да. Сонда қызық арманым еді, джазовы мектеп, ары қарай колледж эстрады. Сосын кейін, академия эстрады болса дейп. Сосын жаңағы, біздің ен колледж эстрада және цирк колледж ғой. Циркте бізде ақсайды, мысалға. Бірақ не бар? Перспектива бар. Өйткені Астана, Алматы, Шымкентте, Қарағандыда 4 циркіміз бар. Жаңа ғимараты бар. 3 циркте артистер бар, Қарағандыда жоқ. Ол жерге неге артистерді апармасқа? Қарағанды бұрын Шымкенттен үлкен қала еді. Просто енді кейін қалып кетті. Бірақ онда да халық бар ғой. Миллион болмаса да бір 500-ден 1000-нан аса халық бар жоқ деп меніңше. Мектепте қандай оқушы болдыңыз? Орташа оқыдыңыз ба, әлде үздік оқыдыңыз ба? Мен отлично оқыдым. Өте жаңағы үздік оқыдым, өйткені мен әнші болатынын білмедім, бірақ әнші болатынымды білдім мен 4 жасымнан бастап. Сонда да әйтеуір мен былай ойладым да, мысалға, біздің кішкентай кезде асық ойнаймыз, ләңгі ойнаймыз, көшеде жүреміз. Сол сөйтіп мұғалімдер көрсе қашамыз. Мен оны мектептен қорықпаймын, сахнаға шыққанда, ой, мынау ләңгі ойнайтын бала деп айтпасын деген сияқты да. Сөйтіп сабақты жақсы оқыдым, ой, мынау жаман оқиды деп, сахнаға шыққанда ұят болмасын деген ой болды менде. Сөйтіп енді ол әдебиетті де жаңа биология, химия, ол бір аса жақсы көретін сабақтар емес. Соны да оқыдым деп, беске өйткен оқу керек болды. Сол сияқты соның несі пайдасы тиіп жатыр қазір, мысалға. Математика адамның ойын дамытады дегендей, география кругозорын кеңейтеді дегендей. Құдайға шүкір сол жақсы оқығаныма қазір ұялмаймын да. Өйткені мен тағы бір қызық. Әкеміз жұмысты көп ауыстырды, өйткені қала сияқты бір жерде отырып басқа жақты істей бермейсің. Ол кезде енді ауылда ана ауылға көшті, мына ауылға көшті, жұмысын ауыстырды, сонымен біз де көшіп жүре бердік қой. Сосын менің өзім көштім. 8 мектепте оқыппын мен. Сол 8 мектеп неғанда маған мектептен мектепке ауысу қиын болған жоқ, өйткені жақсы оқимын.
Алматы телеарнасына осыдан бір 15 шақты жыл бұрын келгеніңізде жаңа жылдық кеште қандай өнерлеріңізді көрсеттіңіздер? Сондай ақ сол кезде сіздің қасыңызда бірнеше шәкірттеріңіз жүретін еді. Мына Ару тобы, Тұрғынәлі мен Сая деген топтарға продюсер болып жүрдіңіз ғой. Сол топтардың қазір қал жағдайы қалай, қамқорлық жасай алып жүрсіз бе? Ол топтар сізге хабарласып тұра ма? Қал жағдайыңыз біліп тұра ма жалпы? Білесіз бе, өмірдің бәрі коммерцияда. А біз мысалға оған коммерция емес, өнер деп қарадық. Сондықтан біз табыс деген онша болмады, бірақ бәрібір енді ел қатарлы киіндіріп, ел қатарлы әндер жазылды. Репертуары толық болды Арудың, 5 жылға контракт жасағанбыз, оның бәрі орындалды. Енді состав сәл-сәл өзгерді, бірақ сол қыздардың әнді жарқырап арғара алып кеткен ешқайсысы болмады, бірақ сол өнердің өзі, сахнаның өзі оларға көп көмектесті. А бірақ жоқ, кішігірім арға жалғастырып жатқан болды, бірақ қазір пәленше деп айта алмаймын, өйткені ол деңгейге көтерілмеді олар. Былай ғой. Адамдар мысалға біз кастингпен алған кезде әрқайсының жеке дарынын байқайсың. Бір қызды мен алдым, Таразда тойда кездесіп қалдым. Шашы 150 сантиметр ғой. Ән айтып жүр, сосын шақырдым. Бірақ жаңа менің жинаған комиссиям өткізбей қойды. Басқалар мықтылар келді де олар. Сол қыздардың айтайын деген біреу күледі, мен осыны айтсам. Әкім күйік тұрмысқа шықты. Осы өнердің арқасында бір қыз Америкаға кетіп қалды. Вот. Тағы бір қыздар жалғастырдым. Қазір вокалдан сабақ береді біреу. Анда-санда енді хабарласып қаламыз. Жаңағы әлеуметтік желіде экранда бір-бірімізді көріп қалсақ, сол звондасып қалайсыз, қалайсыз деген сияқты. Бәрімен ешқандай өкпе араз жоқ. Жаңағы келіспей қалушылық жоқ. Құдай сақтасын. Өйткені мен енді шынын айтқанда ол кезде жағдайым болды. Ол жаңағы топтарды содержать ететін мысалы. Сондықтан ол жағынан қиындық болған жоқ. Енді дүние қайда жетпейді ғой. Бірақ сол деңгейде ұстауға болды. Аға, енді сіз эстрада әншісіз ғой. Дегенмен аспаптарда ойнай аласыз ба? Әрине. Қандай аспаптарда соны айтасыз? Мен мысалға кішкентай кезімде домбырадан бастадым. Домбыра, мандолин, екі қатарлы гармошка, қазан деген гармошка болды. Сосын кейін 5-ші кластан бастап гитараны үйрене бастадық. Біздің кезіміздегі гитара, фортепиано, бас бәрінен хабар бар, өйткені біз оны білмейтін әнші жоқ бізбен жаңа қатарлас жастыларды. Аға, бүгінгі таңда репертуарыңызда қанша ән бар, қанша клип бар, клип түсіру жоспарда бар ма? Осы жөнінде бір айтып өтсеңіз. Клипті мен бір әнді мысалға онда жаңағы жазылды клиптер, бірақ оған 2-3 жыл өтіп кетті. Ол халыққа тарамаса да, қатты тарамаса да, өзіңе ескіріп қалған сияқты болады. Соны түсірем бе деп едім. Бөртемай деген ән, Нұрлан ағамның соңғы жазып берген әні. Сөзін жазған менің қарындасым, жаңағы филолог өзі бір әдебиетші, сол жазған еді. 7-8 клип бар. Сол клиптің мен артынан қойған жоқпын, өйткені оған сұраныс емес. Ондай бір не болған жоқ та, қажеттілік болған жоқ, өйткені мен тамашада жұмыс істедім, эфир болды менде. Кейін өзім проекттер жасадым, мысалға бір 5-6-8 дейме проект жасап, бір жылдың ішінде жаңа хабармен сондай болған. Сондықтан клипке қажеттілік болмады. Менде раскрутка бәрі бар дегендей. Ал әнді айтатын болсам, өткенде біраз жылдар бұрын, санасам бір 200 бе, 300 бе ән жазылыпты. Оның бәрі теледидардан өткен әндерді. Тамашада мысалға осы қазір кешеде қарап отырмын, атын айтпай қойған әншілер екі ән айтып отыр, үш ән айтып отыр. Мен айтам, ондай солянка мысалға сборный концертте екеу үшеудің тамашада екі ән алып барасың, айтқызады, біреуін қырқып тастайды. Жаңағы хронометраж дейді ма сіздерде? Соған сыймайды. Одан кейін оны оланды келесіде қайтадан айтпайсың ғой, өзің моралің ескіріп қалады, ана мына дегендей жаңағы. Сөйтіп жылына бір 2-3 жаңа ән шығып тұратын ол кезде. Кемеліне келген жасқа келдіңіз ғой енді. Жаңа репертуарыңызда 300 ән бар екенін айттыңыз. Осы қазақтың 300-нің басын қосып, 300 әннің ішіндегі ең таңдаулыларын шырқап, бір жеке концертіңізді өткізу жоспарда бар ма? Ол әрине. Мен соңғы рет жеке концертті 50 жасқа толғанда бердім.
Бұдан кейін енді басқа жаққа ауыстық өйттік бейді. Сосын жақында ойладым, іншегім айтады, жаңа Түркістаннан бастаңыз, Түркістанда берейік, жақсы болса Шымкентке берейік. Менің ойым керісінше Алматыдан бастасам ба деп отырмын, өйткені Алматы өнер ордасы ғой. 50 ел ағасы дейді, сол кезде бір жеке концертіңізді беріпсіз, енді 60-тан асып пайғамбар жасы 63-ке келген сәтте бір Алталаштың баласы ретінде бір концертіңіз күтеміз ағасы келді. Құдай қаласа, ойда бар, бірақ енді дәл бүгін пәлен күні деп айта алмаймын, өйткені ол жаңағы пісу керек қой жетіп. Сосын мен концертте енді бұл құпия емес, сонда айтайын, ойлап отырмын, қонақтар шақырылады, өйткені ол бір адам жинау үшін концерт жақсы өтсін емес. Менің кім досым кім, кіммен араласам деген сияқты, менің жан-жағым кім деген сияқты ойлар болып тұр да. Ол жерде бір жалғыз өзің тұрып алып бір 20 ән айтудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Оны емес ән болатын шығар енді ары кетсе. Ералхан аға, алтын уақыңызды қиып, міне мыңдаған километрді аралап, сонау Шымкенттен Алматыға, Алматыдан бізге арнайы келгеніңіз үшін алғысымызды айтамыз ұжымның атынан. Еңбегіңіз жемісті, әр ісіңіз келісте болсын, кәсібіңіз өрге домалап, әніңіз әуелей берсін аға. Рахмет. Мінекей қадірлі көрермен, бүгін бізде қонақта болған Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, әнші, продюсер Ералхан Әбішев ағамыз болды. Амандықта жүздескенше. Әбішев Ералхан Алмаханұлы 1961 жылы 24 қаңтарда оңтүстік Қазақстан облысы Шардара ауданы Көксу ауылында дүние келген. 1967 жылы мектепке барған. 1978 жылы Чайковский атындағы Алматы музыкалық училищесіне түсіп, 1984 жылы бітіріп шықты. Оқып жүріп 1980-82 жылдары әскери борышын өтеген. 1982-84 жылдары Алматы варитесінің әншісі болып қызмет етті. 1984-86 жылдары Досы Мұқасан ансамблінің, 1986-88 жылдары Гүлдер ансамблінің әншісі болды. 1988-91 жылдары Баспагер мәдениет үйінің директоры, 1991-97 жылдары Қазақстан Республикасы Білім министрлігінің республикалық мәдениет және техникалық шығармашылық үйінде бас дирижер, директордың орынбасары, директор лауазымында қызмет еткен. 1995-2001 жылдары Тамаша ойын сауықты отауының музыкалық жетекшісі болған. 2001-2005 жылдары Күлкі Керуен театрының продюсері. 2005-2006 жылдары Республикалық эстрада цирк колледж директорының орынбасары. 2006-2011 жылдары Мұрагер продюсерлік орталығының директоры. Ретро жұлдыздар шақырады. Ана тілім ән жырым, қазақша дискотека, жаңа жылға жаңа жұлдыз, бүгін менің туған күнім атты тележобалардың авторы. 2010 жылы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері атағына ие болды. 2011-2014 жылдары студенттер сарайының директоры болып қызмет еткен. 2014-2015 жылдары Жастар театрының бас продюсері. 2015-2016 жылдары Қазақ концерт концерттік гастрольдік бірлестігі директорының орынбасары. 2015-2022 жылдары Жүсіпбек Елебеков атындағы республикалық эстрада цирк колледжінің эстрадалық аспаптар пәндік цикл комиссияларының төрағасы. 2020-2022 жылдары Темірбек Жүргенов атындағы Ұлттық өнер академиясының аға оқытушысы. 2022 жылдан бері Бөкей жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының орынбасары.